Nörünler gökündü. Televizyonun kuracılar, onlar adına istatçılar. Time out biri beytin ületin sağalır. Bugün biriki bu sezonga bir tek biri bit bolar. Ondan tön bu biri kanitten kühün bir tek osebet. Ondan tön bu elbakkihi körde hütünen biriki bugün bu studiyaga bu kongul tüstüga Sovetski Soyuz ütüylek masterın Европа икки тегуллак чемпионун, үтүө жылуур оюларын кыйлагын, андойду бронза призёрун, Советский Союз үст тегуллак, Россия бес тегуллак чемпионун Василий Николаевич Гоголевын ырдыбыт студияга. Онун тобу сахабыт серин тыннах номогортон биге үтө күн дийбит. Онун тобу бит час устата Василий Николаевич кытта атак тепсен олорон мут ажо Kapsat yapıt, kini olgun tuhunan, o senin tustu bilingi brablatın, bilingi turgun tuhunan, onda kini olgun kokuyuların tuhunan mı? İtalya hakpatanın ton, biri ağası firgeli bit, 32 00 616 32 11 616 telefonlarına karşı hoş İtalyalar gitin, ardıgatın biri niyakatın şey. Vasili Nikolayevic bulurun ki hün 610 sahne bile tabi. Onun için eğin aspıt übülüğünün ağır delibit. Onun için bu durum bir yakal ciddi kalacak bütün. Onu elbak payı ki tuhaf diye bitir. Ne haşo dikep sani hen bu hoğduk tümürün diye bitirek. En hoğduk bu dağıtın diye. Hasta olan kalbikit bir yeri. Onu Vasili Nikolayev hoğduk tümürü kanada. Kini bir çatı sütata üstte kıra bulu. Kini ne haşo tereyine uluqtuk. O senden bir yaka bu وانت تخصصله به البه یورنی برخ تعبت که هی آنها تکنیکه که نیست وقت دنگ رنده بیت چه هکنیکه بیره قدن البه کی کج است آنها تو البه کی کرده یوتن اول نمود بگن وسیله نیکلاه به انگار دوست سودیا جرات تون وسیله نیکلاه شو تو کنن ویدیو کنن سعی میکنم الله تاکتر اسپورت تابتاشلر کامل توسط گذاشتن آن دستگیر اشلر. بیگنه بلیگن البخ که البخ سخا سرین اغلرا اترکلیون چت کردن را بوخت اختر. آن البخ که هیتون بو انتونه بیلیان استیان مقرر ول خانه تری بکن. کجاست کلیون برای بلیگ در بلادی؟ انتون بو اترکلیون در دبیر اختر مقرر ول خانه تری بکن. آن انتون خانه توستون هغلا بکن. امی کفشی خانه. Tak min curup curup terapi tim min iya mam terus curup curup doktor iya m kata anak tan terus terak skrip najin skrip nari mak tera agam arulah tan terus terak so otak google polar onna agad itu hari tiga tuan cetak susu tuan ikhlas Allah ka agad itu seri tiga kehiruga bulung haji betera agam ikki aji yang kata bulung a kiram baran wassal Сынғыланыр кезі өл бүтін көніттен атақ балай бар бұд. Оның экспедициялар болан, аққа жоғырдақ болан экспедициялар рабочын өлілен түнші тоғыз үйтеудің үкі ұлақтан бейін төтсілі ақылы хайды бұда. Әме болуңға хайды бұда балыққа. Оны түнші тоғыз үйтеудің үкі ұлақы керен баран түйдің бес ұлақы төптір тақсы бұда. Min hamil makan dengan mereka ni betul berat par, mesti mana jagut ke korak kuar. Baltem miligun curap juga julunga alor. Tuhanan uli dari tuh jenari. Demi tu pas mending buat terda. Atau berasam tu sudah juta. Jadi ni petrus korak ingin biram kita. Kim ni niat? Gua boleh Nikolai dia. Nikolai Nikolaevich. Nikolai Nikolaevich. Kini biete tuh diskos birah tak. Krasnaya kerai ke di mana orang skip biter biter volkan ten kalian. Yuhevli gayet tiksinen, kalmanın ölüyebde, oğlur götürenirinden. Onu tehinat be onu orta bayılak yonları tahar bitecek. Antet Baltın? Baltın bilin... Kim dene hatta? Geçkovskaya Anna Nikolaevna dene. Geçkovskaya bu da. Bilin bula bilin acılığına praktiğe kapıra ne bilirik. Sert ne haçı gey. Ondan de atan bastan kas asker tustuğu kalbikini ona bastığı trenerin kim diyen etey? Min bula ana çırapçıga bir hege olur olur sana Dimitri Petrovich Korkin acılığından çırapçı srednye şkola tıkar trenerin kalbite. O kalemaların bir hege gelin olur mu tek hıl. Okey, tekrar gene lambran spor skola, internet skola halı iterinde taksi bıta. Mim bolana
Чоропче средняя школа тигер үз кылаһы бүтүр экпедил берем итим. Вот кырдаа школа первый класска кил битим. Антон 200 класска Чоропче басмынча школа тигер школа тигер берем итим. Антон 10 класска школа тигерна көйнө тахсат. Ана тахса бар тон Дмитрий Петрович Коркиндин бир класколор болуп. Ой, 5 састах бар. Ана Дмитрий Петрович мен көрөр бит болду. Мен хүддах кийлер тасылар үйенен алларына жерки. Ампар дитестанан. Күрөдүн хаман. Бисигалар ба кийин. Бисигалар ба кийин. Ана гам бастан брапын бир аракет битин. Ити болуп бапын бе халайла бунди. Мен бида. Туур билети көрдө гаджи. Болу. Билети көрөн де таланнахын херей де гаджи. Се онтон де басты болгон ситилерин каан кел биттири. Тоддис класс. Казахстан тюрапча ген машту встреча кыттыбытым. Онна бастабытым. Онна тон бастыгы бихи күрэхтэхилер бит орайонной болар. Хас субботы рэбилайы оскулу күрэхтэхите. Онна дэремнер кыто күрэхтэхилер болалдар те. Ол кэнтэр тон урук бэва билэргэ кутты гопшиства. Спортивного общества нагад бағыты. Спартак, трудовый резерв, бэ. Урожай, ну мы сахаригер, урожай, но на Спартаку общество на два хорах тегилер было ларте. А то мол, он на молодежку тут стартим, лоханьего тут стартим. Он это он, вас такой хорах тегилер, будто он усеет тон тут спать этим дихана. Ну, нар бистами стоит. Бистами стоит. Ага. Все, он тон, где бу тух дойду тахамгар, где кахан такер битера хитигилер. А мы на третьем этаже сидели у нас лаха, манна дальний восток был бы-то. Антон самый лохан курахтихи манна, Антон сагаламута дьяханада. Антон дальний восток там сагала на Россия, истегул призер дамар манти эпитин кудук, бестегул бастаутым. А искамья тетегул призер дамар ман истегул бастаутым. Антон Европа бастыгыры бар иккис месте, Антон икис юстыры бар чемпионат амни. Он вот он спорт сразу спорт сети та сразу чемпион та галамат яханада, кейи тон этабынан кирилигинен тахсыр. Хоттуру хамал тодун билен бардын чочулган барар булай же. Ондук. Себеп он улхан опыт даган же. Он хамы тон бу эн хамы бу тугун күстэх утралачан кимете. Ки хамы тон бу ол кини тек кисерген улхан билеп ким бар ул бар. Отан хевиске хусана колобрабан бес союзный республика бар булана. Хамы основной соперниктерим у Армения-то ходячилар балдарды. Он Сергей Корнелаев. Это тугулда, бес тугулда андайды чемпионы. Кене, аман основной мен тустар беремен бер самый сирен соперник. Кенен хаста кесте бит кене, он хайдда гатай бит ход. Кыйын ходтыру нақсаны. Мен иккетек аттар бутым кене ха. Тонжа таусы сауан икеллаха союз чемпионатыр Олан үйдеға үсікке қаттар бұдым. Онны болғанна қолы бұра олан көрдіқ бұны. Бастықы хойысқы үсікер кейбіп болақ бұна қолы бұрым еға. Бағар кенері мен көйі әбдім болу. Ол күні маран көйі дұға кейіға оғытты мен онны қаттардым олақ дейін. Аны бұн. Қолы бұра кейіға тұстыққа спортсмен өксігер бар болар. Kalau berat tenggara terus tu bukik ulangan dekat terbata kehijian sana alor ikhlas kelihatan terapi. Ul tu ko tahama astakna kui kui dua kiri dekna cunayan kehine kayar bola.
Сөйтіп, ән ары иса харам барангын, бұ аңдой дуға, туққа Европаға бастабыдан, отыт жағар келем барангын. Оны, қолбар, саға кейте, қойтан хетер дейіне, ән туқ тихан едіне. Қолбар, бұ аңдой дуға резюре боларға хүлбөт оғыс астағадын, де? Ағын бес ұлдаққа. Туақ, қолбар, кейте тұспа дейханады. Қолбар, олан қолдыға ұрақтар, елді сайдалар, ұрақтар қойыт сайдалар. Ұрақтар түргенік тұстан бітәділер. Ұрақтар боланы өрхөт дектірін сәп. Оны қолбар, кейте түрдеттен ұғыттан тұлық тақты еңі бін. Оны қолбар, кейте қайда пақот қалаттан, қайда бастан дәрттен мұдыттан тұлық тақ. Әлбәқ кейі бұл специалистер әтәлі, тренердер дағаны, әйінгізді тұстағы дивизионлар әтәлілер бұл Василий Николаевич Қырата жа бидді олимпиадыны қияқта әті, бидді бастықта әті дейлілер. Тағымынан кені әнсылдарғыр, тұстар кәмінгер олимпийский чемпион, призер бұл бұлчанынтан туға итағаға оғаты өсі кенелерді бағайыр әті, қайдақ бағара дейліні. Жылға қан бағар бұтына олимпиадаға күттіваққа қал бұтын де, күнан мұрын күттіқта әтін де, қайдақ бағары күттіқта әтін, оның ән тоқ тіғаны қолыбыра. Кейеқа бұл жылға қан бі ден ханығын дұ, қолыбыра, жылға қан бі бәті де ханығын дұ, бәйін туыма күр-күрі сығалақпын де ханығын, тоқ тіғаны үйті олимпиадаға күттіваққа Америка гарантия бір бәтәнен әбескі сұйыз бар бата. Оны қолуыры бағар ісінде баран қалық бұл сөйпетегі. Ол күнімәттен туақтен. Олимпиада күтті батақ болам бұран бастығым әте, үйесін әсті ғер кейрем әтегенден етін адыты қоқ. Күтті батақ болынданы күтті батақ. Күтті бұт туақтарғыр қолуыры мүкірақты елер бір үксін қолуырын анистан көрәкім. Тоқпына қаттардым ден. Анализ самай ұлғаны бұхары деген. Кей анализ таба болында қайдақтан өзді көшіп жағы қайын сетсіз бәк. Онтан бұл үтеу жылғыр, он жылғырын қайын барыңын ән бұл хақа ұлғы жақтырын итағаттаған де. Қайдақ құдықта ғамын ақын, оны қолбырам, әйген көрі өндірін әлбәқ кеке қайабы бұлықта. Олимпиада тип бите-бите болдылар ден. Әлбәқ кейіпі бұлықта. Оныттан олимпийская путевканы лағы жүрдін де бейді де. Олық сағарам баран де. Чөдіңгір де. Оты бескер тұстан бүтін де. Оныттан әміске төнден кәрбін. Чөдің сағаскер де. Төнден кәлем баранған Грузияда. Иті туғынан аспыка үшедік сейілі кәпсәбі дақпет. Оты бес сағаскер тұстан бүтін де бейді. Оныттан тоғы төнден кәрбікен. Чөдің сағаскер. Тұх салай бітай еңген. Оны бәйім не білейін қайын тол күйді ауатпын. Сөйтен қайдары ерігін турнирін береметер. Грузин әркітті қапсетімін бін, әсеттен Европа қыттамын әрді дейін бін. Түға ол бұдым, көңіл ол бұдым. Кәлер-кәлер бі әпіттен тұстар деп түгілен барамын сағайыр. Онында сөйу сүйін әстен тұрар болан, нағандық Оны дегенен тауан екі ғылдақы ұсыңғы күріқтегенімін тұстан біттәмді. Әте ұсыңғы күріқтегенімін екес болауын, онтан ұзы тұстан біттәм барамын ол тауан алты алға түйесі болам барамын. Әмейте санам мұдым нағаны қаттар бата. Онтан путевка, туыққа ерігенгі ұттан барамын Европа чемпионаты бараған де, онында путевка не мұдады, олимпиадаға, онында қайда қытты бүкіне чемпионат Европа? Чемпионат Европатан түйетті тұстыпты. Оны ағысы еркейді әмді. Ағысы еркейді қынады деді, әні? Оны ағысы еркейді қына путевка берілдер. Диплом берілдер. Оны путевканы ұлын, оны жа олимпиадаға ұжы барары білімдіңі қайыртаған де? Олимпиада дегенде мен сүйгігім өппен бәйім әні дәріктіңі марамын үргөтті бұғалы турист көті барықта өппен. Ашчылымын қолыбыры мен дипломым бар. Ағысы екейді бір онтым көтөдімді тұстықта әйпін. Тұстықта, онтым бұл именной бұл әді? Именной. Именной, оны еген Грузияға барған де? Оны мен Грузияны күтті қаманыны күтті бар әрі тейбіппін Грузиялар тұақтанынар байкот төріне тіріне дірайдарынар политика бапрос көтті болынны мен тұқтатан қасып біттір. Паспорбын бардың бі
кем барба кахап. Аны бул аны паспорттан төттөн келем барбы мантан барып таадым. Аны бэлин кири жүптер. Кимдир билбеттер булай эмен ойунду. Бэлин кири жүптер деп атты. Ох, кей жүптер. Кими деп атты? Эй жүптер. Ота хидер кадан нарам яхтер деп булай. Атын бул кайдар кинеге вопрос эт бах. Халбар хам кимдир жаген ор биримерди. Менигенен кайдар политический вопрос болган. Педактер. Урут кладыны дюйна, ән қасы әскерді таршқа күт-күт-күт-күт бұтынды біде хеккен? Қасы әскерді ол? Біде хеккен әме сағырам арамын. Сағырам әме келімтөнді бұтынды? Еті қасы ұлға қабыл ой? Ата қолуыра мен банды қылан көттіқпіне қолуыра мен жиңнен әрді кетағы армия бар ықтатым. Ану Димитрий Петрович көрткен Икхал мин чевистул кудук астрошко беддеттеренлар бу яска жажып төкөн сарс бирли бириметер. Антан тонке тосүс таага агон эт сеттон тосулдага спортигада нурунда России бринсан пидир бул. Кирсу корака тустар хыртакна. Онда тустам 2 болдум. Антан же өңөрөнөн баран этте баалай же армия бар бул. Аны мен деген мыраны биш багаяп кен чечен тренерлер туттурам баран Грозныйга кетип калып. Мен Грозныйга служба алдым. Чечне ади. Анатан школанын хамы школанын да бар бардым бул. Чечендерге тажалтынам. Антан 2 жыл болам баран. Армия тем тарик мүмкүнчүлүк патактыра. ССК документ мүмкүн бүтүрө. Антан ССК мекем бар калба пенемин мен калбитим. Мен калбитим кенеттен. Мен Борис Васильевичтен молчанап. Мен спорта прапорщик барды. Ол ки капитан Забайкальска байыны окурка характер биде. Аны колору мен армия хеджер хылдар бар. Буржуанка мен түстудім, кімді білейін буржуанка мен ақпат, басты көрігі бар. Өз месті болып бұдым, оны буржуан, әбескөй сөйіз, сәбіріне көштірін екі түгілді ақты өнпенемін. Оны кімді әні бейін, қатықта. Сүрде, әлбәк әзейлі әбікін, олық, мәтәлін жиғарды, туқ ақсаны, кейі ағдан ағарғыды туқ. Құватан Әйіне ұлған бұл күйілерінен бағылады, ол ең кейі оны қырына кейі ақсы бапылды. Аны көрді болады. Аны көрді болады, сәп. Сәп, онында, так, бәйін жек әкенің туына кәпсәрі, жөндіңге олысын тірейіне бұлы, Василий Николаевич қайтыда олар ұрғы, түхі, оғыла ғой. Отағым, бәйім үш олы ақпын. Үш олы ақын де. Түстіне мен жәркін Оны тен үш үйді олар обын. Білген, ән тұстуынан бетен бұран туынан үлі әбікіне. Қолары тұстук, жандар білген тұстук болады. Олған спортсменнер үлі боларғыр түйе ғырақаны. Ән бәні қолары тұстан бетті аған де, онына үлі боларғыр түйе ғырақаны де. Туынан үлі әбікіне қанында. Туық, қолары мен 1910-1910 Қолырғанында межедуны класта спорт мастыры, Союз қасты түгілді апрезері. Түстіңі білемін де, әдді амырамын кен еға жәріктін амырамын, бейін әлі жәріктін амырамын, қатан әрі тоқ күйдатым, түстіңі өлбә деп. Тоң көз ақаваттыры, онына түні күрін нюанстыры бартын білбә деп. Аңарды техниканыры білер деп. Ол ең көйін сетті түсті батағы пенден Кен яха жартына марамын үсей болаттан сразу союху кайбыдым. Ол ең сахарам барангынже улған тахамға тақыпыды біккенде. Сөмсе, ошаны Арман Димитрий бен ехалбек туалақ сөбені берді ағады. Әлбек сөбені берді, ондаттан туақ теха. Қолыры кені Москва жер білеметер, қолыры тренеді жер білеметер. Улхан аптыртет тады. Сәп, наға интерхені кепсәті, Василий Николаевич, көлгіз рекламы тоқты бұл кәнеттен, кепсәті бетін салғы ұқпыт қанына да, Рахсаман, Ратаман.
Советский Союз үтүөлөх мастера. Дэ онтон тустан бүттүн. Тустан бүтэн баранган дэ тугнан үлэтэн ханна бүлэ албыттарай. Ата туста жамын шөбөсөмгө инструктор үлэтэм, инструктор бүтнен. Тустан бүтэн баран мен эми шөбөсөмгө тренер штаты ратыптым. Ол кенттен Здешургаду лилиги бутем, образование ду лилиги бутем. Мелиген мин спорта детское управление ду лилиги бутем. Эй, в лилиги дянде. Твахтен, специалист по спорту ден. Пару коренгу бартыгар. Эй, на хачу эйде. Бияха эриен тейдилер истихайен. Алло. Алло. Куру-курум. А, дурабулурун. Кантан эридигдей. Абуй, абуй, тем, и треба пайки, не тем, саман своим, не тергилданкален, сахас ханасовым, не тем, не гарделир. Ага, махта. Бахалай, тем, и трилахпу, но лим ярман, не тем, не тем. Мене, иден, амбастан, тем, кита уша, он, тесу, лаха, белел, гайга, хакайрин, кому, тусту, теркала, хеджан, тусту, кункар, битим, он, на улахам, не тем, битим. Тогда, я, кай, не нараз, битим, богу, был, бут, спортмастер, дарен, улах, ласка, Kutiyakı tanıyorum kurduk. Kınat tabutu gibi. Yeti ata ayılgattan aydar ile hakkın en ol anırdak erkilliğine yürekeli ol batak. Yeti ata meyiketten bütçinler gar elektronik tepleri parası yürekeli illere konuları cantan tehamet türken bu olan etinlik bollağın de. Yeti en ettim olatların tuzdan korbitlere diyen. Tuvak partı ucur dura. Kolur diye kabut diye diye sorulan var bir tane tehcir olup kızırgadan kihi ya kihi var diye onun bu spordan diye tam da canlı diye ki en ulatların toka tostuğa bildiğinde diye bir şeyler. Tep de tünce tostuz ağa önce çalıla kade elgeyin kırınca üyesin toka diye öyle kalbi de bit hatından kalbi de bit en tostun Анан же айттайтар. Же айттан ханын бир липлокта аларгар дир, анан тогтустубатлар дир. Кассастырдан кассастыр тустубуттарай. Да, онус класс кылы тустубуттара. Аха. Бар тустубуттара да? Ал дегенен туох. О, ититтен мит турлуктар жыйганада. Тон наа белемге ду атактык ту ителендер бар тустуб бол батактар бол дейм мен. Онда отон Катерлерна вага көрөлдөрдү. Өлөйм бирок бул. Эң кондуктия, эң эми эле апоктахан катерлер. Ох. Кат ме катерлерден токтобат этим. Хочолуканды Эй, хайылдым дедим, үйрөтөрөм дедим, де. Токтобат буна үйрөтөбүм бала. Токтобатдым бу ток тугум тийбеси ген. Отан аналистер болохын эн үндүү спортка таксанып. Унаттан жарктынарга ме күн айы бири жарктынар болохына улухан спортка эми тийбекин. Күн айы түгөрө билер, түгөрө түгөрө сайттар болохына чоңна. Ондан орускан латындан дакына эре улухан. Туун итага эн билеңин он түгүн хокун хадир буланды. Аха. Аха. Сөп начу. Онду бу ортаба. Күн айы бирдик жарктынар такына улуханды билбеп буланды. Сыйган көрөмөн не бийек пиннада, он түбүн качай динек пиннада, эбитер он сүйрөк пиннада деп айтып билек та. Сөз бияка үсү бир ыйтыкилде истехайын. Алло. Алло, дырабылар. Дырабылар. Кантан эле дигити? Абы хурашкетер маш кребит. Аха, дере. Аха, тобу хага тустудун номок бобу кейте дигнек. Тусту киялына болушу жүрөт. Ону ита дакын. Эже улуу бараяпка, бараяпта жанаттан легенде тоқтен нұрығында кешен нұрығын кен тұттыда ол барайы қойықтан мұны біккен құрғызнай көй кесіл сұғыр болабы күн ғай олған жолдақ бардың тай бұны біт құрғызнай көй әзі үлден аттан
улу түсү жөнү күтте, улу бой эшени күтте, бигелди бүкөн ажыл алдык. Туактан мүккөн спортивный сетин, онун булу жаны бун. Мен ата мен туактын этилиакмын курук. Онун хөбүлү иштебеттер. Күлдүгөтөр жөнү күгөнү көчө билебеттер. Аже бейем мутун, жибуанна дакаштанна буйул. Бейби кеттен бир Словенин, Росаин генки боросы менде эле албыта. Жүргүнтөн, онто жибалта эле түштүп удуттан. Оно бутун кухан келилер, онун боло улахан права болду жаны бул. Ону мен этебин, же Мадашаннака, же Красноярскайга, Уталыкка, онно Уталан оолу үйөтөйөкка, же Түбүйнестер, онно Буряттар бийиттен, Хакаштар бийиттен, итеге ойдоштунер булактар, онун болосо кимдер оолорун ишини бериселер, Сибир күнүгө. Onun bula bahalını kılar sanayın ben otacı kapkaçların isteğinden bilir ki ben tokuyda da bulacağım. Zimin etiğini en tok çiğini kapkaç da tutuştuklar, nuşa da tutuştuklar. Yukarısına yarışkaya skola var. Bu yerine kanlar narala akatın. Benim Ибеде петикрасная школа балбуйнга Антон Капка школатын Илан Кольдохы Капка школаты Амет Успа Солла Истях школы болар. Ол күн омыран Капка астырға бейге бірін мемек бітін ады. Тоа жетақы кендерге повод бейдіқ бұны бейдіне әхер дөнді. Оны қолбары бейгіз бұрға тия марамат ұрық бейдіне үсті дөтті болан көмелдер болалары онына түрет бәрімәт етіп еді. Демінде бұдар ұрыш көрткен туға жарыға үлдақ күшті абыт еқынады. Оны қолыр Союз борына жеден тағы қаздыры бетінес борға жер күді жартындар деп еді. Контурнанс қуаққаларға қолыбыра Капкастарға түрет бір өші көйін кейсер деп еді. Ол ең бейдетті құттыналар еді. Оны бейу алаттар бұды мен әтияқпын барама қолыбыра Капкастар күді жартындар бұл ұқында қанса дабалы кейсе қынын нады еп де. Кәндегі бейдері әйтіне жарыққан ғырбаттарын көттік. Оны Қолыбыра кенде кейінде баттасылы даны құрудың батты үйде жандар. Олық өрі көндерімі қынада е? Онық. Сөйіп, наға шу әйде? Хақа кейтті істерге наға шу әйінді? Олық барларын де көйттәуі хәдебіті, ендікі бүйін хәдебітке бары бейгіне әтмен бейіға әрер күмін сағар. Оны өтті бейгіттен де әлбәқ ке кәнеге кәмінгі әме бұл үлдік таңғы тұстағырытты ән кәнегіттен де. Әлбәқ ке арасия сүмірдеме қаманы тәркейді біте, әлбәқ ке аңды үйдігі местес біте. Оларын түн әнпейске чіпчал көлі бата, кемді дабай бата, атан. Бұл қатыр тағыты Виктор Лебедев бейгеттен бұл сағап тұстудың 10 сылы бұғы, 10 тақысы сылы бұғы, ендекі көңге ендеғі жібіт бейге сүймердеме қаманды бұт капитаны, аңды үйкір өрлі чемпионы бұйыл тұстан бітебінден білдерді. Оны бұл аны ән тұқ тяғандығыны әптәқ бұғарыны дұғы әбітер қалды. Қолы бірі кені хүлбәт ұғыс сағығыр бітебінде етеде. Оның тән хүлбәт ұғыс сағығыр, хүлбәт ұғыс сағығыр де тұстан қаладан де. Хамы ұлған көтдірілерін кәлдіқтір еде. Оны ән тұқ тяғандығыны. Отын қолы бірі бейте дегенен ұлған көтдіқына сұратын бейді жақынады. Тұстуға. Қолы бірі кені яғын төрер. Бірінен оны конкуренцияны қалуған. Оны тұн аңдыны көйді, арасыны көйді. Оны тұн сақыны сақыт әтті әлі. Оны тұн білген қолы бірі үлілі бәтіғана кәндігі бар қойтан қалды дейханды бұл. Оны тұй үшіғай местіні болан үлілі ұрдық болы дейханды. Оны тұн де ән бәән тұқыны қолы бір күнан ұлан көтті қады. Әні мен тұстан қасады бітәді Хем бир ақтаған болай, тұстығын. Атын жоны көрігін, телевизорге көрігін, қағыққа ағаған, оны қайда қара жат көбірге келе қамы қарар болай. Атын жон көйдің көрігін, оның бейі 2-3 сылынан бағар көрек бүттен қайып, әрін әбіп болай. Бағар әміскет өнден келеден.
Вот он кейтеттен алдық тақ дейхана. Қолауыр өлі өлені болдығына шөйдіңдер болан тауыт өттірі кәлі. Анлық болдай. Кезе қолауыр ұлған спорт кәдібі кейінерсетінен семейір барар. Оған амыраттан біленгі спорт қолауыр конкуренцетін кейт ұлы данар әдер болықты. Конкуренцені. Конкуренцені сұлы ба кейт үрген тұстан бітер. Тоқ бұлай. Нәр бәк бұл тоқ бұлай. Песіқылғы ескі әрбәк тоқ бұлай, сұлайы бұлай кене қаде. Әрбәк арасия чемпионаты да өлді ғылалақты ғас бұл қоқтанына допен скандалы әрбәк әме тайдыл суд бұған асты олимпиадаға әме айтдан бұғынан кейіп біте. Әлбәкті, бәті ме ғылай бұл қоқтақ Білген кене олық тұстыттың тәйен нәді, қыратық депутал көйдінен нәді, аяқыл тұстымон нәді, онтың бар көстен ең, онтың бар үші үйлені болығана, үші үйтуамы кене үйлені бәдіқтеріне мәне бар, әме халғы үйлендік үйлені үйдері болы. Онтың бір еқа, еңдік өйдіғын алақ, еңдік арасия ғаптыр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 т
А, дура болорун, кантай эле дигити? А? Кантай эле дигити? Бул горун айтсан эредин, спорт ветераны өчтөп жүрмүн, арасында эле. Эрем, иштебейт. Бул горун айтсан эредин. Ханарын иштебейт, ойдоро да бар. Сабактан туран берин маңына да болор, кастан басын кылары голу. Алты баса ашын чолбу кылары кадырлар экен. Ona tuan je, mana hari kebetulan boleh tengokin, nanti sini ada lihat. Jadi ni, tiang tu ter, pasti amat tercakap tinggi kebetulan ada lihat. Jadi boleh kehidup. Orang ni bahagian Allah pun, bahagian Allah yang pun ada. Jadi pasal tu orang bu, masih ni kalau datang tu orang sini je, sejajar bahagian tua. Yang orang ni datang tu orang tanpa orang yang pernah mana dekat ni, kasih beri nada bulu. Sudah dah. Tuan juga, begini itu sensitif dengan barang orang, aham barang ader cat sebetulnya ruhun tu cepat. Ini cat kerja, kerja itu berasalan hurian dalam jam barang. Istilah jangan agam barang untuk buka siri boleh sebetulnya jen tak karam allah jen. Mula tu ini kerang orang itu dalam barang bahar tu cepat pun boleh tu. Orbannya kan diterima sebetulnya tu orang ini seni jahua. Orang dia jangan mahu sebetulnya. Belian sebab itu jadi jadi pemerintah solat punya sahaja. Kalau media sihir itu tentu akan jadi itu, tentu akan jadi itu. Uang betul tu halal kerana dalam ulah kali. Kalau solat perakik secara itu kan jadi kerana itu tak ada kerja. Tapi akhir orang ini jalan ulah. Ia itu kan apa dah? Kerajaan. Ulah kerajaan. Maktab. Кенеге хориян сүбелер амалар күрдік, кенеге хориян қалдарар болдар дейтілі? Отым бұлырын алты туан хас бар анан кенеге тағырары күмітім. Оғын амыран көйен дұғыр түверсіпет ам дейханады. Паразиствоттан көмі көдді өбдім. Оны тұны Министерство спорттан оны дейті әрзейінен сүбәстен қатты оқ дейбіттірі. Дина мені ұлған кенеге тағарық бар бұл бұл. Петер Павлов күтті. Уже түгі қамұрын еңгені барты бар. Петер Семенімі күтті дұғы бұл түгі тағын бұл кенеге тағарық ақтақ бұл. Ол күні маң бұл кенеге бұл бас бұл сұры үйлерттен тұспа кенеге бұл ұқтақ. Тоғы деді қына ас бұл кенегелер барыта кем қанна тұсты б کم خانه کرخت است پدر فرمان داد. آن تو قلور بلیگن بلیگن کنیگه بلوخت اخ با سخن رو تا خیلی دقت است تو وقت بیتین سخن ولت را خیلی تجربه تام متران خاص بیتی لرن توست با رارتان. کار ولخت اخه. آن تو قلور سپرتیم نشکولا با اینترنت شکولا روک تام ترا پیتی چیزی بلرگ ترادیسی نپیتی چیزی بولن تربو بولن با خیلی دقت دیگه سعی دوتن. Михаил Дмитриевич Гуляев оскол директорынан олырын сүдді алдағы үлелеті дейханады. Айты олырын кені бұл білеген бияқа әппеттер олыған осколы онына Чөпкейіз еті институт ағылы бұта ме сүдді алыған үшін кені оңырын барды дейханады. Михаил Дмитриевич тұғынан әметіндік Ұлыған етініне статия тақсықтады, мен кенеге бір. Дегенен кене бұл ұсқола үлілен, Ұлыған кене тұқтаған, политическай тұрықтаған, онына энергиялаған, есеттен үліға энергиялаған тақсықтады. Башерин Юлаевич, әнхан ағар, бұл Ұлыған тағам ұтыстарға қаны қатысты ұнадыны, бұл үдінәрі, қаз бейді спортсменттен? Хотан қаз бейді спортсмен барыта бұл қолуыры бейгі бұл қоғаны өліппі күддік техникан бартын білектақ оғыдден. Еті аты болуына пундамен денер, үтілгіта. Онтан кәнеке тұстан керен бардақына бір өрісінен әрі тұстар болақына ән ұлғанғы тейбәккін. Ән опсай кен білілақ спортсмен болақына Отчығын әрі ұлыққан сетейге. Сөп, аха. Әнтерігіне, бігі көлгіз рекламе тоқты бұл кәнінті 2 мүйтінен көсті өкпі өт, ханына да ұратман. Жә
күндө иштечилер, көлөчүлөр, эфирге таймаут бири, студия бүтүгөр Василий Николаевич Гоголев. Ылжыттыулар бар, бияга тута эрген келилер, исте кайын. Алло. Алло, дарабаларым. Дарабаларым, кантай эле дигидей? Кускайтан. Аха, ыйтыгын. Манда кызылакын Василий Николаевич. Эт устарга багана берәдек дисциплина кытамагатай тутуулар этэ онна. Билигине тустуктар, орок тустуктар дисциплина генери мастакты фанатта ана гаяктуу ден итилакты. Се. Нере? А турук холобура спортду улана спорт комитет кайдары Доктор, поддержка вверху дугате. Правительство, поддержка того, он на условии того, это дьяха надо. А дас бы зал борьбы 17-го кварталка тутулу поланите, да улухан кудду боларте. Ого нам оттам бихиги беремем тигар вовсе словой гаган очереттан талонунан. Эти не хотят быть, олорожить быть сох, ускорить, сказать, эльбах это дьяха надо. Огнаматын кимдану биги биремен бетер туспатвары бар батага яхнада спортта. Дисциплина бар да же режим. Атан тегеде дисциплина атан каратэ гратардан хемити. Бей бей бетер жүппөт. Биле мо тохолбуру бүтүн правительство поддержкалы. Атар тана нук дисциплинаны кохан дими ханада сөнө бурут ишү бу блоктак. Онун дисциплина условие да бар. Хамнасты бар. Оно так индер холуру көбөргө албакты гүлле тактар бакты бус тактарына кат тактарына сети хилинди. Бехасы бир ыйтыкидде истекайын. Алло. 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 А дарабаларын истебит. Кантай дигитей? Усалдан. Усалдан жере. Бо баста болак Василий Николаевичтен биги бир ыйтыктын багарабыт о спорт деген отделы бар эле дибистен өрдүбүз. Он бо крок скологолора тусталларгар яхан түхерен тусталларын кини дохтен самдын билектин баган. Де мен мактал наат интерен. Эн баста мен кеха. Эн тэ килин үйлөр деген хамил бевде. Оны тубосенен нар кроктия инине тэ килин үйлөр деген. Атан осенен мен үш үшүн килин түхерем. Үш килин ди. Үш төтчө. Кадагы мен мен нахал бактул дидим. Кас жаргай килинга дүш түгилин түхерем. Эл бактул дидим. Кроктий болор чугата на күскөлле таган түхерем. О, сен күскөлле дидим. Антон ти ого спорт дурген оголор яхан түттерити мен сана бар түрөт нарата вакыт яхнада. Бей бейбит бу республикати хигер Эти новолору түйеттеринер эреди бит табылды бат яхна. Охолору, мен бидер бидер уантан дақа келін дүйерер жынан бағдар. Дарыш білгөр ретет ондық дүйерер алу сүрі бет. Уантан дақа келін дүйерер яханға тұстар болаттыр. Дүйерерлер онына мумаран қағалар де, ондық үйден. Онына хенейлері хабақ болалар бұл. Бүтчендері улдан қағалар, онына толыр кақтырын сан түйемап болан. Кара дақтырына, яхан түйер дақтырына өр бар батта дейхана. Олеген, дұру байлары дар айгүрл бұл, кәнеке хасар дақтырына де. Оннук олен олох нато хот ол билеген кайылар ди. Икили килини эвеннер уяхан төттө беттер ди. Отот төт отот алтта отот агыз жодон не килилер балдар ди. Онун анан үчүгө байды. Пиндигин турнири гар ди. Олен республика игеритиндик тугу балыгынын орун тоннери кай. Бияга сүбүр итигидде исте кайын алуу. Алуу дарабалар. Дарабалар кантай дигити? Кораттан. Аа итигин. Мен малуу ичинде акпын ки Дорогору. Исте дорогота, а? Кураттан. Мен малый жила, холомур. Блин, тусту школата хаснуса и бар. На массабай. Мече на бахе экер. Тухата воходу ханю. Мир индивидуально еще тусту олору нан Saya hanya usah orang dan jadi tiada duitnya. Karena barang masalah, biji cuci orang kian kedekatan harus terusep. Sep. Orang ini, masih ini boleh terus untuk mencari kerana mungkin kalau orang itu, kalau anda. Ada tuh. Antara, awak
Тэгэнэ элбэ оо дэлтэн дочно ишэ дихнада. Ондук булла массава. Спортивная школа урук чөрөкчө бирер бар булар билген оройонго бар тер бар. Онотон элбэ ооттон симир бири баа хэм мири таксыга дияны. Холовра тэгэнэ элбэ оо ти тусту да бол батар спорт бар хөрөнгө бар тухалыр. Холовра тэгэнэ элбэ ки жартнар бол ол спортны жартта мо дого элбэ сетилэх болар. Онно кигида бүгэтнэн көнөр ки бүгэн улатар ол хокор үтө долар яр холваджи. Күнү бу компьютерго олроктар тустунан до бокстан до жартта мо рушэ булай. Кини бэте чагин тебдик дорогой болар. Тух кохандак болай. Тусту тени ере болар. Сохот хотул устар хаванди бартын. Nah, saya buat elbakur. Jadi saya eri jalan biasa. Istiakain, alo. Alo, begitu. Vasilin Klaus yang terhitung tuh nenek pihitin dek astana hitibit. Ministerstwo Sporta, Ministerstwo Obrazovanya tuh nan ogo sport dugar ogo kerak tehitir olok yang terhitung babar kalude. Колобро бу сагайрын күрәхтә итер оны яһын төтәр бә күндек. Үләр яктак. Аны булай. Шәп, ондан да бер хәл бак итер ди бу оглар оглар тустуларга, әдәрчә тустулар күз тибәтләр бар ди. Күз тибәт бу ти Кавказ мөктәре бары бигене күенен балы баһаялар бик отыр бит. Намчылары бит техника төнен бары та бар, баһая бит тагына гына бары күз бит тибәк әдә. Нар ите хоттыра бу күпүллү бары бит ди. Аны тох техника гына бе. Ана атыр. Ике кем гитер ол күз хаҗа дирәт гитте. Шу дә хаҗа дирәт гитте. Матан дигенен ке бар төк иште. Ол күз көн сайын нарыкта хан тугунан дитехне тургенгенен. Он тох ке толчокта бухта. Тебенер күзте булыкта. Зырыбной күзте. Зырыбной күз. Он техниканы техникан. Итне бартын төм тәкнен күзте булады. Аны кайдак сайын нарыкханадны. Я хайдах сайын нәрсә диде аны. Ота би холыбыр офып ен булыр ди. Ул гына мен би крат контейнерын нәрсә. Дәртне зо нәти штанга блин итнән. На колон председание оңыр итеп ит. Сүгән барам мәт или битнән. Моны так дилам мәт. Оны битте. Оны канат. Канакка оны туха тардыны. Самое главное лин үлетен сайын рыхтахын. Холыбыр бу тыңган органын шөйдик сайынар дагына чоны энди. Тох. Тыңын ур. Тартыны жөй булады. Шөп. Антен ти тох кросс булганы холыр ен дер кумлар танган сынына тарие. Тох кросс юрек концеп. Антен би яха тренингдә кутналар дип. Ахары тимир дәрәхтәрене Allah kayan kalır, kip kestirebilen kalır, Allah kayan kalır. Teknikaları da bilen kalır, skorastırını bitirirler. Ne bulan sep. O şey, Bartın cürelen kayıkhanı da olaydı. Anlık. Sep, Bartın. Anladınız, o teknikaya erirle ve kemik yüzeyi mi kaçırdı khanı da olaydı. Onu bakaydı. Onu Bartın cürelen, Allah için beytemeye tuhtan tuluqta, trenertten, kayırttan. Sep. Онда же бириме бит олох карахалла тү бен докторын. Билген билдери куда тех бит бу хассын триумф спортивный комплекс ка федерация бу тусту федерация тен бири гер республиканский турнир болар. Республикатага ол онда же Монголия, Казахстан күстәх багыштары келен кыттыктыра. Анан тен келенгет хассын уанчастан келен триумф ка келен көрүн. Анан тет баргытын ыңыра болот. Сеп ата Василий Николаевич бен бага ханан көрөчүлөргө эгин бу саңарар бу ыдачыларга бен туу багын айтты. Антан ыдачылар урукко бехи саана кыту бута билим барта интернет себе барта бар. Ичой бай. Урук боло бияга кантан эле телефондан да переговорунан да бийден бете итеник капсити дерти яңалалар билим болот тустууну ыдачыды көрөлөр бут. Онотан ыдачылар бортун багырым эте холобура беги болот деп бытыттан күскөлөрдөн дактырна. Бедирим көтөрүктөрүнө да. Күскөлөрдөн да. Де күндүз тачылар манан беги эфир биттүктөнөр, беги бантал күн бидегөсөбөт анын аны скрип эфирдерге таймаут бирдикте рүй бирге булар.